Армыз құрметті көрермен, төл арнаның тікелей эфирінде медицинадағы соңғы жаңалықтар мен айшықты ақпарлар ұсынатын ұлт саулығы телемханасы және тізгінде мен Гүлфайрус Пірмағамбетова. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы 1993 жылы 15 қазанды сүт безі қатерлі ісігіне қарсы күрес күні деп жариялады. Осыған орай 19 қазан күні облыстық онкология орталығында ашық есік күні өтеді. Бүгінгі шығарылымда осы кеуде обырының алдын алу аспектілері мен негізгі белгілері және профилактикасы жайлы айтатын боламыз. Арнадан ауыспаңыздар. Медицина жаңалықтан бір ақпар, Шиелі аудандық көпбейінді орталық ауруханада базасынан үздік тәжірибелік орталық ашылды. Осылайша дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы мақұлдаған әдістеме арқылы медициналық қызметтің сапасын жақсарту көзделіп отыр. Сондай-ақ сала мамандарымен қатар тұрғындардың да білімін жетілдіру жоспарда бар. Толығырақ келесі бейнесюжетте. Денсаулық сақтау саласына жыл сайын қыруар қаржы бөлініп, кем кетік түгенделеді. Соңғы 10 жылдықта ауыл аймақтағы медициналық нысандар едәуір жаңарды, бірақ содан сапа өсті ме? Шыны керек тұрғындар әлі де саланың солғылдақ тұсы көп екенін айтады. Бас ауырып балтырсыздаған қараша қауым әсіресе әр есікті бір қағып сағаттап сенделгенге наразы. Жан ауырып келгенге жылы сөзін қимайтын мамандар да жоқ емес. Тәжірибелік орталықта осы олқылықтар ашық талқыланып, нақты әдістеме арқылы жұмыс істеледі. Айта кетерлігі, бұл тетік былтырдан бері еліміздегі бір қатар ұйымға енгізіліп, тиімділігін көрсетіп үлгерген. Мен айтайын, мысалы, мына халыққа медициналық көмекті қадағалау құқығы берілген біздің бір проект бойынша. Мысалы, Еңбекші Қазақ ауданында 625 сола шағымданған болыпты. Бір жылдан кейін 5 жыл болды, нөл жоқ шағымдан. Бәрін жаңа халық кеңесі өзі шешеді. Екінші, балалар өлімі төмендеп жатыр. Мысалы, 6 ай болды, осы Ақтаудан келдім. Ақтау қаласының 3-ші поликлиникасында 9-10 айдың ішінде нөл бала өлімі жоқ. Сол шықты ерлердің ғұмырлы өмірі 73-тен 78-ге дейін көтеріліп еді. Сонда керемет нақты нәтиже беріп еді. Әр адам өз денсаулығына жауапты, сақтансаң сақтайды. Жаңа орталықтың бір бағыты осы. Яғни сала мамандарымен қатар былайғы жұрттың да білігін жетілдіріп, ауру сырқаудан алыс болудың жолын нұсқайды. Бұл ретте ақылмандар кеңесі, ақпараттық аналитика, отбасылық денсаулық орталығы секілді тақырыптық бөлімдер жұмыс істейді. Аталмыш жоба аясында Premier Health Care ұлттық қауымдастығының қолдауымен аудандық емхананың 68 дәрігері мен 39 орта буын қызметкері біліктілігін арттырды. Бірінші жобамыз бұл емхананың кезектілігін азайту. Яғни кезексіз емхана дегенге ұмтылу. Бұрада біздің бірінші жобамыз 5 минут емхана деген бар. Оныңыз деген мына регистратурада өте қолайлы, ыңғайлы келіп атқан келушілерімізге, пациенттерімізге дер кезінде өзінің уақытылы, сапалы қызметін алып кететіндей жағдай жасалынып отыр. Оның ішінде қан алу бөлмесінде бір емес бұрынғыда қазір 5 медсестраға дейін жұмыс жасап қызметін атқарады. Реформа ретті болса, жаңашылдық жақсақ. Осы ескеріліп, соңғы жылдары Сыр өңірінде тың бастамалар қолға алынуда. Әсіресе шалғай елді мекендерге шыр бітті. Былтыр 20-дан астам ауылда ашылған амбулатория осының дәлелі. Ел игілігіне бағытталған нысандар биыл да бой көтеруде. Ұлттық жоба аясында 2 миллиард 300 миллион теңгеге Шиелі ауданында 30 төсекті инфекциялық бөлімше құрылысы басталуда. Жергілікті бюджет есебінен 922 миллион теңгеге Жаңақорған ауданы Төменарық ауылында дәрігерлік амбулаториясы қоса 15 төсектік ауылдық аурухана құрылысы жүргізілуде. Тәжірибелік орталық аймақта алғаш рет ашылып отыр. Мамандар бұл әдістемені әлі де жетілдіре түспек. Басты меже медициналық қызметтің сапасын сетінетпеу. Бастама нәтиже көрсетсе, басқа да емдеу нысандарына осы жүйе енгізіледі. Тікелей эфирдегі хабарымыз жалғастырамыз. Қазіргі күні елімізде сүт безі обыры онкологиялық аурулар арасында және өлім жітім бойынша бірінші орында тұр. Ал статистикалық деректерге сүйенсек, елде бір жылда 5000-ға жуық адам сүт безінің қатерлі ісігіне шалдығып, соның 1200-ге жуығы жаман дерттің құрбаны болады екен. Яғни күніне бұл тажал орташа есеппен 3-4 адамның өмірін жалмайды. Аз көрсеткіш емес. Жаман індет жайылмау үшін қалай алдын аламыз? Жалпы сүт безі обырының сіз елемейтін белгілері қандай?
кеселмен күресте қандай профилактикалық емдом ұсынылады? Сан сауалға салмақты жауап іздеу үшін сала мамандарымен сұхбаттаспақпыз. Таныс болыңыздар. Облыстық онкология орталығы хирургия бөлімінің меңгерушісі Сәкен Мұрзақұлов және облыстық онкология орталығының онколог-маммолог дәрігері Ләйлә Серікқұл. Құрметті көрермен, біз тікелей эфирде жұмыс жасаудамыз. Тақырыпқа қатысты сауалдарыңыз болса, мархабат. Тікелей эфир нөмірі 279020, қала коды 7242. Қоңырауларыңызды күтеміз. Студия төріне қош келдіңіздер. Енді баршамызға мәлім, мынау әлем бойынша өзектілігін жоймай тұрған мәселе, яғни қатерлі ісікпен күрес. Осы тұрғыда Сәкен Бекетұлы, жалпы аймақта біздің осы қатерлі ісік аурушаңдығы қандай көрсеткішті көрсетіп отыр? Оның ішінде мынау сүт безі обыры бойынша қанша адам диспансерлік есепте тұр? Статистиканы айтайықшы. Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер. Қызылорда облысы бойынша қазіргі таңда 5812 пациент есепке тіркелген, оның биылдыққа 9 ай бойынша 917-сі биылдыққа есепке алынып отыр. Сүт безі қатерлі ісігіне келетін болсақ, қазіргі таңда скринингтік тексеру әдістері арқылы да табылып жатыр, болмаса өздігінен қаралып жатқан пациенттерде сүт безімен есепке алынуда. Яғни оның ішінде 917-сі болса, соның 60-70-ке жуық осы сүт безі қателесігімен есепке алынуды. Енді көбіне осы сандардың ішінде қанша жастағы әйел кісілер құрайды? Қазіргі таңда бұл қателесік бұрын 50-60-ан асқан әйел кісілерде анықталатын болса, қазір бұл сүт жасаруда, яғни 30-30-дан асқан әйел кісілер талғамайтын болды. Бұған не себеп жалпы? Бұған себептерінің бірі, яғни ауа райы болу мүмкін, болмаса жеп атқан тағамдарымыз болу мүмкін. Бірнеше факторлар әсер етуі мүмкін дейсіз. Болмаса тұқым қуалау болу мүмкін дегенде. Енді статистикалық дерекке сүйенсек, бір жылда 20 мыңға жуық адам осы қатерлі ісіктің құрбаны болады екен. Қарап отырсаңыз, аз көрсеткіш емес. Жалпы қатерлі ісіктің жиілеуіне не себеп болып отыр бүгінгі таңда? Себебі толықтай ол шешілмеген. Ғалымдардың айтуы бойынша, яғни бұл гормональды, болмаса стресстік жағдай дейді, күйзеліс дейді ғой, болмаса тұқым қуалау мүмкін себептерінің бірі болып табылады. Енді жалпы сіздердің онкологиялық орталықта қазіргі кезде осы жаман індетті бастапқы кезең дейміз ғой, алғашқы кезеңнен бастап анықтау мақсатында скринингтік жұмыстар қаншалықты жүргізіліп жатыр? Қазіргі таңда скринингтік жұмыс үш түрлі аурушан бойынша жүргізіліп жатыр. Оның ішінде сүт безі қатерлісігі, жатыр мойын қатерлісігі және де тоқ ішек, тік ішек қатерлісігі жөнінде скринингтік жұмыстар жүргізілуде. Яғни сүт безі қатерлісігінің скринингіне келетін болсақ, осы жылы жоспарланған пациенттердің 94.6% сүт безінен тексерілуден әйел кісілер өтіп отыр. Яғни оның ішінде, яғни ол 36 мыңды құрайды, оның ішінде қазіргі таңда 61 әйел кісіде, яғни алғашқы сатысында қатерлісік анықталып отыр. Жатыр мойының қатерлісігіне келетін болсақ, ол қазір 98% жұмыс жүргізілуде, оның ішінде 17-сі қатерлісік анықталып отыр. Тоқ ішек, тік ішек қатерлісігіне келетін болсақ, 93% қазір тексеруден өтті, оның 12-сінде қатерлісік. Яғни бұл не деген сөз? Дені сау, өзін дені сау деп ойлаған кісілер өзінде қатерлі ісік бар екендігін білмейді деген сөз. Яғни алғашқы сатылар кезінде, яғни алғашқы деңгейде білмеуі мүмкін, иә? Ешқандай симптомдары жоқ кезде анықталып отыр. Мұның шешімі осы скрининг тексерілуден уақытылы өтіп тұру ғой енді? Өтіп тұру, яғни өтуге шақырамыз. Ләйлә Берікқызы, енді келесі сауалды өзіңізге жолдағым келіп отыр. Соңғы мәліметтер бойынша мынау онко аурулар арасында және өлім жітім бойынша сүт безі қатерлісігі бірінші орында тұр деп айтып жатырмыз ғой енді. Бұл бұған не себеп? Жалпы енді әйел адамдардың өзінің денсаулығына деген немқұрайлығы ма, әлде қандай себеп түрткі болуы мүмкін? Қазіргі кезде ол әйел адамдарының өзінің бірнеше факторынан тұрады. Қазіргі таңда бір фактор жоқ, әзір анықталмаған. Сондықтан ең бірінші күйзеліс дейміз, психоэмоционалды тұрақсыздық. Сондықтан және де тез және жылдам пісірілетін фастфуд тағамдары, және зиян әдеттердің қосылуы, және де 12 жасқа дейінгі
қыз адамдарында етеккірдің ерте келуімен және де менопаузаның 55 жастан аса тоқтауымен пайда болуы және де айтатын болсақ қант диабеті сосын семіздік жатады оған, зиянедеттер жатады. Осылар факты, бірнеше факторлың қосылының әсерінен осы қатерлі ісік пайда болады. Енді көрермендерімізге түсінікті болсын, жалпы кеуде обыры дегеніміз не? Анықтама беру өтінші жалпы этиологиясына тоқталсаңыз. Кеуде обыры дегеніміз ол жаңағы көптеген факторлардың кесірінен пайда болатын түйін болып саналады. Тығыздалған сүт безінің және өзектерінде, бөліктерінде пайда болатын түйін болып саналады. Ол түйін белгілері білінбеуі мүмкін. Сол себепті ол скрининг арқылы біз табамыз. Және өзін-өзін талқылау бойынша, өзін-өзін сипалау, бациалау деп айтамыз, сол бойынша науқастар өздері анықтап келеді. Яғни бір белгілі бір түйін пайда болғанда, бірден дәрігерге жүгіну керек. Иә. Сол бойынша. Қалыпты жағдай емес. Түйін пайда болған. Түйін болу қалыпты жағдай емес. Және де ол сіз оның қандай түйін екенін білмей, еш нәрсе жоқ, алдын ала болжамай, что бұл онкологиялық ауру демей, онкология это бұл өмір бойында кән болды, бітті деген нәрсе емес. Ол жазылатын ауру. Сізге байланысты ол сіздің өзіңізге қарау бойынша, сіз осы қабылдауға, мамологқа келуіңіз бойынша, сіз өміріңізді және ұзартуға өзіңізге себеп боласыз. Не ғұрлым ерте сатысында анықтаса, сол ғұрлым айығуға әлі одан әрі 98-99%-ке жазылуға болады. Түсінікті. Жалпы енді бұл дерт тұқым қуалайды ма деген сауал менде? Тұқым қуалау туралы айтатын болсам, қазіргі таңда бізде молекулярлық генетический зерттеу бар. Сол бойынша қарап отсақ, BRCA1, BRCA2 бойынша 10% құрап отыр дүниежүзілік бойынша тұқым қуалау ауруына. Ол маңызды емес, былай айтқанда 10% ол қарапайым адамда да, мүлдем туысқандарында және тікелей өзінің туысқандарында да болмауы да мүмкін. Белгісіз, ол болуы да мүмкін, болмауы да мүмкін. Тек 10% ғана құрайды. Түсінікті. Енді жалпы бұл негізі біздің келесі сұрағым, көрерменнен келген сұрақ, қатерлі ісік бір омырауда болғаннан кейін, мысалға оны емдеп жазады, емделеді жалпы пациент, одан кейін екінші омырауға тарап кетуі мүмкін бе, яғни екінші омырауға таралуы? Мысалға, маған осы жақындаған науқас келді, сондай науқаспен өзі есепте тұрады 2009 жылдан бері, бәрі емделген, бәрі жақсы, жыл сайын тексеруі тұрады, пет күтісін өтеді, бірақ ол жақта ешқан таза болған, осы жақындағана белгілі болып, ол бір-біріне байланысы жоқ. Ол бөлек мүше болып саналады, уже сол мысалға оң сүт безінде қатерлі ісік болып табылса, ал сол жағындағы ол бөлек берілмейді. Мысалы, бастапқы сатысы бойынша, ал соңғы сатыларын мен бөлек нәрсе болып саналады уже. Енді жалпы әйел адам жылына осы неше мәрте скрининг тексеруден өтуі тиіс, жалпы мамолог маманның көмегіне қаншалықты жүгінген дұрыс? Мен былай айтқанда, дүниежүзілік бойынша, қыз адам 18 жасқа қалай толды, жылына бір рет УЗИ ультрадыбыстық зерттеуден өтіп отыру керек. Және мамолог консультациясы. Ауру бойынша, аурудан мүмкін сәл ауру, немесе бір нәрсе тауып алу мүмкін өзінен, немесе қолайсыз жағдай туғызу мүмкін, ісіну мүмкін, домбығу мүмкін, сол жөнінде де қаралып отыру керек. Және де қазір скрининг бойынша, Қазақстан бойынша, осы тмд елдер бойынша 40 жастан басталады. Скрининг 70 жасқа дейін. 2 жылда бір рет маммография түсу және жылына бір рет өзі үшін науқас ультрадыбыстық зерттеуден өту керек. Енді жалпы қазір сіздерге мынау скрининг тексеруден өтуге келген тұрғындар дейміз ғой, яғни қалай жалпы жауапкершілігі қалай, жиі келеді ме, әлде шақыртумен ғана келеді ме, көбісінің жалпы тұрғындардың белсенділігі қалай қазіргі таңда? Қазіргі таңда белсенділігі жақсы деп айтсам болады, бірақ бар әрине, қанша скринингпен табылмаса да өзінің білмеймін ол несі екенін, ақпараттық барлық мәліметтер бар, бүкіл интернет жүйесінде бар, бірақ пациенттер қалай қатерлі ісік анықталды, қолхат жазып отказ беретіндер бар. Қолхат жазып қанша анықталып, полный обследование жүргізіледі зерттеулер, полный гепсия салынады, УЗИ, маммография, КТ, МРТ барлығы беріледі. Соның өзінде оқыған болса да келіп,
кетіп. Саналы түрде, е? Саналы түрде. Мен барыңызды барыңыз деп айтам. Жоқ, бәрін кезбе. Бұл енді менше адамда мынау психологиялық өзгерістер, ең бірінші енді сондай дерттің бір белгілерін естігенде, адамда бір сондай санасында бір тежеу ма пайда болатын секілді негізінде. Ал одан кейін, мысалы, сіздер осындай тұрғындарға психологиялық көмек көрсетесіздер ма, мысалы, емделуге итермелеу деген сияқты? Әрине, ол біз өзімізде қақты психологиялық, жа, психолог сияқты болып айтамыз барлығын. Және де тағы да қызметкерлер шақырам, өзім жұмыс істейтін қызметкерлерді айтамыз, сөйлесіңізші деп. Біз де сөйлесеміз, психолог шақырамыз. Оның бәрі әсер ететін кездер болады, әсер етпейтін кездер де болады. Енді науқастың өзіне байланысты, ол онкологиялық ауру табылды, болды, бұл мен химия алдым, ота жазасын, мен болды, біттім емес, ол өмір сүреді. Соған олар көзі жеткен жоқ деп ойлаймын оларға. Онкология деген орталыққа келген кезде олар қорқап әрине. Қорқып келеді, қорқыныш, үрей болады. Соған қорқпай келсе екен деймін. Басым бөлігі енді емделіп жатқан науқасқа байланысты ғой. Ол кісінің жалпы өмірге деген құштарлығы, жаңағы күдік болады не дегенмен, бірақ сол сенімін жоғалтпау, жеңіп шығуға өзі де көмек беру керек дәрігерлерге. Белгілі, мен ойлаймын, ана белгісі көрінбейді ғой бізде бастапқы сатыда. Ол белгісі көрінбейінше науқастар мен саумын деп айтады. Түсінемін, сау екенсіз, но сол сықпен. Сол сықты кетірейік, сосын хорошо, арғарай өмір сүре беріңіз деп айтқым келеді. Сәкен Бекетұлы, енді онкология орталықта осы сүт безі обырының анықтауда қаншалықты озық технологиялар қолданасыздар? Жалпы құрылғылар жеткілікті ме қазіргі таңда? Қазіргі таңда біздің онкология орталығында құрылғыларын толықтай жеткілікті деп санаса болады. Яғни былтырдан бастап бізде Қазақстан халқына қорынан арналған арнайы екі көлік алынды. Оның бірінде маммография мен УЗИ аппаратымен жабдықталған, екінші көлікте КТ аппаратымен жабдықталған. Және де мен тоқтырып жүрсем, жаңа көрсетілім бойынша, маммологтың көрсетілімі үшін томосинтез де бар ішінде. Томосинтез аппаратымен қосымша ақпаратталған. Бұл көліктердің алу себебінің бірі, яғни біз жоспарланған скринингтік жаңағы әдісті тексеру әдісі деп жатырмыз ғой. Яғни толықтай өткенмен де, яғни шалғай аудандарда орналасқан, алыс елді мекен жағдай төмен кісілерге бар болғандықтан, яғни бұл екі көлік сол шалғай аудандарға барып қосымша тексеріп. Жылжымалы көлік қой бұл, иә? Жылжымалы медициналық кешен. Бұның ішінде, яғни тұрғындар скрининг тексеруден өте алады, иә? Скринингтің тексеруден өте алады. Болмаса шағымдары бойынша өздігінен кеңес ала алады, сақтандырылмаған қызмет төлеу. Сақтандырылған, сақтандырылмаған кісілердің барлығы, яғни тегін қаралады. Осы тексеру арқасында да қаншама қатерлі ісіктің алғашқы болмаса асқынған сатысында анықталған кездер байқалуы. Бұл жылжымалы көліктер қанша уақыт сайын тұрғындарға жалпы қызмет көрсетеді? Яғни осы жылдың басынан бастап біз уже Байқоңыр, Арал, Қазалы, Жалағаш, қазіргі таңда Тереңөзек ауданын бітірудеміз. Яғни жылына екі рет әр ауданда екі апта 10 күндей болып жылына екі реттен барып тұрады. Яғни әр күні орташа есеппен 50-60 пациент, яғни маммографиядан, УЗИ-дан, болмаса компьютерлік томографиядан тексерілуден өтуде. Бұл жылжымалы денсаулық жәшігі, яғни толықтай қазіргі заманауи құрылғылармен жабдықталып тұр ғой. Заманауи соңғы үлгідегі, яғни Япониядан шыққан аппарат. Түсінікті. Енді Ләйлә Берікқызы, жалпы осы кеуде обырының қай сатысында ота жасалады? Осы турасында айтсаңыз. Сосын бұл ота жасағаннан кейін толыққанды жалпы бұл жаман індеттен арылу мүмкін бе? Қазіргі таңда бізде зерттеу бойынша бірінші қатерлі ісік анықталды ғой. Пациент енді біздің пациент болып саналады. Одан кейін иммуногистохимиялық зерттеу жіберіледі. Ол иммуногистохимиялық зерттеу, ол бірінші ота жасала ма, немесе химиотерапиядан бастала ма, сол шешімін береді. Сол бойынша біз мен комиссияға шығарам. Сол комиссияның ұжымы арқылы біз қандай емнен басталатынын науқасқа түсіндіреміз. Сол бойынша науқас отадан
немесе химиотерапия басталады. Емі басталады. Бірінші, екінші стадия, және кей жағдайлар үшінші стадияны айталамын, толық жазалады деп. 99-98% иә. Бірінші, екінші стадия? Өзіне, иә. Өзіне, науқастың өзінің жауапкершілігі бойынша. Емін алғы бойынша толыққанды дәрігерлерін айтқанымен, иә. Енді қазір көбіне байқаса, мынау әлеметтік желілерде несіп жатамыз, я, осы жаман індеттің тырнағына ілінген науқастар жалпы мынау шетелдерге барып емделіп жатады, сол жақтан барып операция жасатып жатады. Бұл ненің белгісі? Енді біздегі медицинаның қаншалықты қауқарлы осы індетпен күресуде, жалпы науқастарға үміт сыйлауда деген секілді. Неге көбіне біздің осы тұрғындар шетел жағалап жүреді? Бізде бәрі қол жетімді, бәрін алуға болады. Қазақстан Республикасы бойынша мен бәрі жеткілікті деп айталамын. Не себепті екені бойынша айтатын болсам, мен ойымша жарнама деп ойлаймын, бай айтқанда. Ол яқта да химиотерапия, ол жақта да сол схема, сол химиотерапия, сол ота жасалынады. Оның барлығы біздің Қазақстан Республикасында бар деп 100% айталамын. Енді Сәкен Бекетұлы, мынау кеуде обырына шалдыққан науқастар деп жатырмыз ғой, жаңағы осындай жаман індет бойында бар екен естіген кезде, жалпы паллиативтік көмек көрсету жағдайы қалай болып жатыр? Иә, өкінішке орай алғашқы сатысында ғана емес, төртінші сатысы, яғни асқынған сатысында да анықталған кездер болады. Яғни ол кезде науқастың денсаулығының көрсеткішіне қарай, яғни арнайы емге денсаулығы жарамайтын кісілер болады. Ол кезде бізде арнайы паллиативті көмек бөлімі ашылған, яғни 30 төсек орынды. Өкінішке орай, қазіргі таңда 30 төсек орны босамайды. Яғни асқынған сатысындағы науқастардың жиілеуіне байланысты, көптігіне байланысты. Онан басқа жалғыз бұзын облыс қаланың өзінде емес, әр ауданның өзінде арнайлап әр ауруханадан 5 төсек орыннан ашылған шалғайда тұратын науқастардың, яғни ауырлығына қарай облыстың ортасына емес, яғни өздерінің аудандарында да арнайлап паллиативті ем алу мақсатында ашылды. Яғни ол кісілерге қосымша әл беретін, күш беретін емінен басқа, яғни қатты ауырсынуды басатын дәрі-дәрмекпен жабдықталған. Ләйлә Берікқызы, енді мынау әр жалпы қатерлі ісіктің деңгейі әртүрлі болады ғой, өзінің анықталу сатысына қарай. Осы сүт безінің қатерлі ісігін анықтаған кезде, мысалға, бірінші кезеңде, бірінші сатысында науқасқа қандай ем-дом түрі жасалады? Ол айтылып өткендей, иммуногистохимическое исследование бойынша, зерттеу бойынша, ол бірінші жаңағы соған қарап комиссия құрылып, ота немесе химиотерапия. Осы екеуін емінен алып болғаннан кейін гормон зависимый адамдар болады, пациент науқастарымыз болады, және де томотерапия немесе лучевой терапия деп сәулелік ем жүргізіледі. Ісіктің құрылымына қарай. Ісіктің құрылымына, иә. Сосын адам ағзасының мынау төзімділігіне қарай да ажыратылатын шығар. Клиникалық белгілер бойынша және де. Ісіктің, яғни құрылымына бойынша емді қайсысынан бастау? Тиімді қолайлы. Или химиотерапия арқылы ма, болмаса ота емінен ба, ол жаңағы ИГХ зерттеу әдісі арқылы шешіледі. Енді қазір айтып жатырмыз ғой, бұл жалпы жаһандық мәселе деп, індетпен күрес, жаман індетпен күрес. Осы тұста мынау медициналық қауымдастықтар жылына болса да осы ұдайы тәжірибе алмасып, осы жалпы қатерлі ісікпен күресте бірнеше жаңағы тәжірибе алмасып отырады. Енді осы тұста жалпы сіздердің онкологиялық орталықта қаншалықты осындай жұмыстар белең алуда? Бізде дәрігерлеріміз Мәскеу қаласында, Қазан қаласында, Корея қаласында, Алматы, Астана қалаларында, яғни өзінің білімдік тәжірибесін арттырып, оқуға жөнелту жөнінде барып келіп атқан дәрігерлер өте көп. Онан басқа орта буын қызметкерлері Ақтөбе қаласында, Астана қаласында, Семей қаласында барып, өзінің тәжірибе алмасып, білімін арттырып келуде. Ендігі
болашақта жоспарымыз, яғни сол профессор дәрігерлерін өзімізге шақыртып, мастер-класс дейді ғой, яғни науқастарды дайындап, өзімізге шақыру жоспарымызда бар. Енді жалпы мынау ғалымдар осы қатерлі ісіктің ең мынау басты себептерінің бірі күйзеліс дейді. Мұған келісесіздер ме? Иә, күйзелістің, яғни себептің бірі осы күйзеліс дейді. Бұл күйзеліс бұл бұрыннан, яғни біздің эрамызға дейін 2-ші ғасырда Галеннің өзі айтып өткен, яғни көңіл күймен жүрген адам дейді, көңілсіз жүрген адамға қарағанда сирек осы қатерлі ісікпен науқастанатын байқаған. Онан басқа 1926 жылы Эвенстің кітаптарынан көруге болады. Яғни 100 науқас арнайы емге келген 100 науқасты қарап анамнезін сұраған кезде, яғни ол кісілерде осы ауру науқас анықталам дегенше, яғни үйінде туысқаны қайтыс болу, болмаса яғни туысқандарының ауру, бір қандай да күйзелістің бар екендігін зерттеледі ғой. Енді не үшін мұндай ауруға зерттеледі? Шалдықта деп. Негізі күйзеліс қалай ол әсер ету мүмкін қатерлі ісікке? Күйзелістің өзінің физиологиялық күйзеліс деген болады. Яғни адамда бір аяқ астынан бір қорқыныш сезім пайда болады. Яғни қаннан, яғни кортизол мен адреналин бөлініп, яғни органды қорғаныштық қызмет, яғни бұлшықеттің тонусы күшейеді, жүрек соғысы күшейеді, бір қандай да бір апатта бірдеңе болғанда қорғаныштық қызметін атқарады. Ал егер ол күйзеліс созылмалы болатын болса, мысалы жаңағыда айтып кеткендей туысқан қайтыс болып, или бір жұмыстан бір қандай да бір или онан басқа созылмалы күйзеліс болса, яғни бұл гормондардың басқа да ағзаға қажуын алып келеді. Гормондар да шаршайды дейсіз ғой. Иә. Қажығанда мысалы жүректің соғысы күшейгені, жүрек әлсіреуі мүмкін. Эндокриндік мүшелердің бұзылысына, онан басқа, яғни қазір иммунитет дейміз ғой, иммунитеттің төмендеуі. Иммунитеттің бірден бір қызметі ол, яғни адам организміндегі қатерлі клеткаларды тауып, оны жою. Ал ұзақтық стресс болса, иммунитет төмендеп, қатерлі ісікті пайда болу себебінің бірі осы. Яғни бұл жаман індетпен күресуде иммунитетте маңызды рөл атқарады. Түсінікті. Енді қазір байқап отырсақ, ер адамдарға қарағанда әйел адамдарда көп күйзеліс болады ғой. Мойындау керек, мынау отбасылық күйбең тірлік дейміз, күнделікті жұмыс, тынымсыз, әйел адамдарда көп күйзеліс болады. Сондықтан да шығар деп ойлаймын, бағамдасақ, мынау сүт безі обыры қазір мынау өлім жетім бойынша да жалпы онкологиялық аурулар бойынша бірінші орында тұр. Және жасырады, көп науқас жасырады өзінің ісік бар екенін, мойындағысы келмейді. Или қорқыныш сезім болуы мүмкін, болмаса ұялу сезім болуы мүмкін. Или жаңағыдай күйбең деген тіршілік дейді ғой, яғни қолы босамауым деп ақша табу, уақыттың жоқтығы, семьясын асырау дегенде. Яғни осындай белгілер байқала қалса, бірден дәрігердің көмегіне бару керек. Еш ұялмай, саспай, қорықпай, иә. Енді әр адамның өзінің денсаулығына өзі жауапты ғой. Сол үшін енді мынау әйел адамдарда деп отырмыз ғой, жалпы бұл ауру. Жалпы әйел адамның бойында қазір қарап тұрсаңыз, екінің бірінде өзінің белгілі бір диагноздары болады енді әйел адамның. Жалпы осы кеуде обыры бұл қандай аурудың, жаңағы қандай дерттің осы асқынуы кеуде обырына әкеліп соғуы мүмкін? Айтатын болсақ, көбінесе скрининг жағдайларда және өзгетін жағдайларында және өзінің клиникалық көрістері бойынша науқас келген кезде қабылдауға көбінде атипиялық кисталар болады, және листовидная фиброаденома болады, внутрипротокол папиллома және маммография, әсіресе маммография арқылы келетін скупирован микрокальцинаты бойынша ең бірінші осылап предраковый деп айтады, обыралды аурулар болып саналады. Онтогі емі оның ота емі болып саналады. Енді Ләйлә Берікқызы, осы тұрғыда мойындау керек, қазір екі әйелдің бірінде, яғни киста бар. Мойындау керек. Сонда бұл кистаны барынша алдырып тастау керек, иә? Жоқ, барынша алдырып тастау. Алдырмау керек па? Әрі қарай осы жаман әдетке ұласып кетпеу үшін қайтпек керек?
Ең бірінші цитология зерттеу бар, жаңа гистология зерттеу бар. Сол бойынша ғана маммологтың кеңесі бойынша, маммологтың бақылауында болу керек. Сол бойынша ол әрдайым киста қатерлі ісік деген диагноз емес ол. Ол кистаны бақылау керек. Кистаны бақылау бойынша, оның көлемі бойынша, оның сұйықтығының түрі бойынша, қоймал жолы бойынша, құрамы бойынша, ол қашаннан бері пайда болды, ұзақтығы бойынша, и қанша рет киста цитология алған бойынша, және оның қайтып жиналу бойынша жатқызамыз біз отаға. Ал әрдайым кистадан қорқудың қажеті жоқ. Кішкентай кисталар ол қорқыныш нәрсе емес, ол тұрса, кішкентай размерлі болатын болса, өкі бақылауда немесе ол ауру емес, просто солай тұра береді, оған тимейміз. Ал если киста өсіп, немесе сұйықтығы тола берсе, немесе оның алған кезде сұйықтығы қан араласып болатын болса, әрине маммологтың көмегіне жүгіну керек. Оның бақылауын маммолог алады. Кері әсері болмаса, оған яғни тиіспеу керек, иә? Түсінікті. Енді дәл қазір ұлтсаулығы телеемханасының саулыққа кеңес айдарында кеуде обырын алдын алудағы негізгі ережелерді назарларыңызға ұсынамыз. Экранға зер салайық. Олар және қалыпты салмақты сақтау, жүгіру, жүзу, велосипед тебу және баспалдақпен көтерілу. Аэробты жаттығулар денедегі гормондарды теңестіруге көмектесіп, сүт безі обырының алдын алуға көмектеседі. Пилатес, спорттың күштік түрлерімен керілу, созылу жаттығулар көмектеседі. Көкөністер мен жеміс жидектерді тұтыну. Әсіресе құрамында бета-каротин бар сәбіз, апельсин, тәтті картоп пен брокколиді көп тұтыныңыз. Тол өнімдердің антиоксиданттық әсерінен сүт безі қатерлі ісігінің пайда болу қаупі азаяды. Д дәрумінін қабыл. Бұл процесс сүт безі қатерлі ісігінің ерте дамуының алдын алады және қатерлі ісік жасушаларының метастазануын болдырмау арқылы өлім-жітім жағдайын азайтады. Жаман әдеттерден арылыңыз. Темекі шегуден, есірткіден, алкогольді асыра тұтынудан бас тартыңыз, немесе мамандардың көмегімен осы зиянды әдеттерден арылған жөн. Уақытылы тексерістен өтіңіз. Егер сізде асқынулар болмаса да, 40 пен 69 жас аралығындағы әйелдерге әрбір 2 жыл сайын жоспарлы тексеруден өту ұсынылады. Егер сүт безінің тығыздалуы байқалса, сүт безінің ОДС тексеруінен өту өте маңызды болып саналады. Хабарымыз жалғастырамыз. Енді Сәкен Бекетұлы, сұхбатымызды әрі қарай жалғастырайық. Жалпы енді көрермендерімізге құлақ қағыс болсын. Жалпы осы тажалдың тырнағына ілінбеу үшін қайтпек керек. Осы сүт безінің қатерлі ісігінің алдын алудың негізгі аспектілері жайлы айтайықшы. Енді әр әйел айына бір рет, яғни айнаға қарап тұрып, өзінің сүт безін бақылау керек ең әуелі. Көзбен көру керек. Яғни екі сүт безі бір деңгейде тұр ма. Көзбен көрінетін қосымша түйіндер жоқ па, терінің тартылуы, болмаса жаңағы емізікшенің ішіне қарай енуі, симптомдары бар ма. Онан басқа жатып алып, яғни қолмен сипау арқылы, әр сағат тілінің бойымен әр әйел өзінің сүт безін ұстап, пальпациялап дейді біздің тілмен қарағанда, ұстап, түйін бар ма, жоқ па қарау керек. Егер де қандай да бір түйін, жаңағыдай емізікшеден қанды бөліністер, емізікшенің ішке тартылуы, терідегі өзгерістер болатын болса, арнайы маммолог маманына келіп, қосымша тексерістерден өту керек. Яғни енді қазір бұдан бөлек жалпы дұрыс тамақтану деп жатырмыз жаңағындай. Қандай дәрумендер, қандай көкөністер болса әйел адамның денсаулығына? Қазіргі таңда фастфудтар көбейіп кетті. Фастфудты азайту керек. Онан басқа енді күйзеліске ұшырамайтын адам жоқ қой. Барынша күйзеліске берілмеу керек. Спортпен шұғылдану керек дегендей. Психологтарға көріну керек. Әрі психолог мамандарына көріну керек. Тағамдардан брокколи көбінесе пайда. Көкөністер. Көкөністер, жасыл шөптер, жасылдан тағамдар. Олар жатады. Осы мынау салмақтың қалыпты салмақты сақтау деп жатырмыз ғой. Салмақтың тыс артуыда әсер береді. Мүмкін, иә? Себебі онда май жиналады деген бар, сол себепті. Әсер береді. Салмақтың өзі яғни жалғыз қатерлі ісік емес, қан қысымының жоғарылауы, қан диабетке алып келу. Көптеген диагноздарға алып келеді ғой. Қатерлі ісікке алып келу дегенде. Әр әйел өзінің салмағын бақылап,
бір деңгейде ұстап отырған жөн. Жаңа бағдарламамыздың басында да айтып өттік, енді мынау дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы 1993 жылы 15 қазанда осы сүт безінің қатерлі ісігімен күрес күні деп жариялады. Енді өздеріңізде осы 19 қазан күні ашық есік күні болайын деп жатыр екен. Жалпы осы шара турасында толыққанды хабардар етсеңіздер біздің көрерменді. Осы ай ашық есік күні деп аталады. Осы қатерлі ісіктер қатерлі ісіктерге алдын алу шарасы өтіледі. Осы аптада біздің онкологиялық облыс онкологиялық орталығында 19 қазан күні және сенбі күні сағат 9-13:00 дейін ашық есік күні жарияланады. Ол жерде маммолог маманы және де ультрадыбыс зерттеу дәрігері болады. Енді нақтырақ айтайықшы, жалпы қай мекен жайда болады, көрермендеріміз өзімен қандай құжаттарын апару керек, нешінші кабинетке бару керек, барлығын бірден түсінікті қып айтып өтейік. 19 қазан күні сағат 9-13:00 аралығында Берке хан 49А адресі және де облыстық топ-полицияның қасында бір этаждық здание бар, сол жерде А блогында 10-шы кабинетте және 8-шы кабинетте ультрадыбыс зерттеу, 10-шы кабинетте маммолог маманына келсеңіздер болады. Өздеріңізбен төл құжат болу керек. Немесе өздеріңізде зерттеу геніңізді ультрадыбыс зерттеу немесе маммография қосымша болатынса, қорытындылар болатса, өздеріңізден бірге алып келулеріңізді сұраймын. Ешқандай жолдамасыз, жазбасыз келіп. Сақтандыруға қызмет болмаса да өздерінде маңызды емес. Сәкен Бекетұлы, енді менің сауалым жалпы осы қатерлі ісік жалпы сүт безінің орталықта нәтиже қалай, мысалға айығып шығып жатқан науқастар бар ма, көбіне мысалы жылына дейміз қанша науқас осымен емделіп шығады сіздердің орталықта? Біздің онкологиялық орталықта енді қазір соңғы жылдары қарап отсақ, бағана жоғарыда айтып өткендей 95-99% яғни сүт безінен сауығып кеткен әйел кісілер өте көп. Ол кісілер жалғыз ота емес, жаңа айтып отқан химиотерапия емес, сәуле емі де бар, гормональды емі бар. Яғни бұл ем жалғыз 3 ем емес, қосымша 5 жыл көлемінде гормон дәрісін ішу арқылы бұл кісілердің 5 жылдық өмір сүруі көрсеткіші өте жоғары болып отыр. Ұзағынан. Науқастарды жалғыз онкология орталығының қабырғасында емес, даже кейіннен көшеде көріп қалып, әйтеуір сәлемдемемен көліп қарсы аламыз. Яғни ол өте емнің сапалылығы, яғни нәтижесі деп ойлаймыз. Яғни ешқандай да жүрексінбеу керек, бұл жазылатын ауру, емделетін ауру. Сондықтан міндетті түрде дәрігердің көмегіне жүгіну керек, құрметті көрермен. Енді жалпы сұхбатымызды қорытындылайық. Дәрігер ретінде осындай баруға жүрексініп жүрген көрермендеріміз болса, мынау күйбең тіршіліктен шаршап жүрген аналарымыз болса, иә, айтып жатырмыз ғой, әйелді тұрмыс билейді дейді, кейде әйелді тұрмыс билеп кетеді, денсаулығына қарайтын шамасы болмай қалады. Осы кісілерге өздеріңіздің дәрігер кеңестеріңізді ұсынсаңыздар, қазір бүкіл камералар сіздерге жұмыс жасап тұр. Сонымен сұхбатымызды қорытындыласақ. Мен қазіргі әйел қауымына айтатын болсам, скрининг бағдарламадан, скрининг зерттеуден қашпауыңызды сұраймын, және уақытында баруларыңызды сұраймын, және өздеріңіздің ауырып жүрген, және түйін пайда болған жағдайда маммолог кеңесіне ұялмай келулеріңізді сіздерден қалаймын, және де тексерілуден ұялудың қажеті жоқ. Және де УЗИ-ге түсудің де, маммографияның да түсудің де, және бұл маммографияны мысалы 40 жасқа дейін дейді ғой, маммографияны оны маммологтың кеңесімен ғана беріледі. Ал 40 жастан кейін уже скринингтік бағдарлама бойынша зерттеулерден өту керек деп санаймын. Және де әрбір әйел өзінің қыз қауымы деп те айтсам да болады, жылына бір рет ультрадыбыс зерттеулерін өтуіңізді сіздерден сұраймын. Енді бүгін біздің телеемхана төріне уақыт бөліп келгендеріңізге рахмет. Мына ұлт жылында жасап жатқан жұмыстарыңыз табысты, нәтижелі болсын дейміз. Аман сау болыңыздар.
Онкологиялық ауруларды бастапқы сатысында анықтау аса маңызды. Дерттенені тендемей тұрғанда уақытылы скринингтік тексерістен өтіп, дәрігердің кеңесіне жүгінгенің жөн. Ұмытпаңыз, сіздің денсаулығыңыз ұлттың саулығы. Құмбатты көрермен, біз хабарымызды осы жерден түйіндейміз. Сіздермен болғанмен Гүлфайруз Пірмағамбетова келесі сәрсенбіде кездескенше аман сау болыңыздар.